Кешакшы болсун, эфирде Кара Чечер Кеш өкмөт телерадиокомпаниядын ногай бөлүгү беремиз соң хабарларды. Ногай районунун Адил Халк аулунда белгилүү ногай жазуучу Суын Капаевдин 95 жылдыгына аталган кечилик козгорулду. Озган имада биздин кралда мектептерди бүтүлгөндөргө соңгу шанс согулду. Республикадын мерекесине багысланып, илмий тергөө кулуктар эм социалдык проектилер ара конкурс озду. Дагестан Республикадын Тереклі мектеп ауылында орыс географиялық ямағатшылықтың ноғай бөлігінің негізін салушы бірінші башы Балбек Келдасовтың яшаған үйіне мемориал тақта салынды. Бұйыл ол 90 ясына толаяқ еді. Амалламада Балбек Келдасовтың юқлары, заланушылары, администрация, оқытушылар ем оқушылар қатнастылар. Келдасовтың ямағатшылық политикалық әрекеті ноғай халқ арасында малет өктемлікті тудырады, икон орынды тұтқан. Түнеуінлерде Ноғай районының Адил Халк ауылында белгілі Ноғай язушы, шайыр, журналист Суын Капаевтың 95 жылдығына аталынған кешілік озғарылды. Толысынша алдағы беруде. Тілі йоқтың елі йоқ, елі йоқтың ері йоқ, ері йоқтың қаны йоқ, қаны йоқтың яны йоқ. Бұ дөрт сыдыра арқылы Суын Имамалиұлы Капаевтың яшау йолын белгілеме болады. Қараша Шеркеш Республикасының халқ язушысы, Дағыстанның маданиятының ат қазанған құлықшысы Суын Имамалиұлы Капаевты бүгінгі күнде ноғай адабиятының классик деп белгілейділер. Салой яшауын айтулы ердесіміз, ноғай тілін сақлауға оның ярасықлығы мен байлығын өнері арқылы көрсетуге бағысылған. Бұл республикамыздың ямағатшылығы ер жүзінде яшайтаған ноғай халқы Суын Капаевтың 95 жылдық мерекесін белгілейді. Язушының яратушылығына аталған кезулі кешілік Ноғай районында да озды. Бүгін Адил Халк ауылының маданият үйінде сыйлы язушы ем шайыр Суын Капаевтың сөздері ер болып заңырадылар. Bizim tilimizden bay tiller az olur dünyada. Tep ökülüşkü tilimizi kullanamayız. Onun için de Suyun İmam Ali iş. O bizim literatüranın klasiği. Ana da ne klasik de ona Sovyetski zamanda klasik. Sovyetski literatüranın klasiği. Ona itaten bize şey tamam. 70 yılım, 80 yılım Sovyetski ulaştırdı. Сон ішінде, сол мына тұрған арасында қайғадыр түрлі өнесер болған, қайғадыр не болған Суын Имамалиевтің прозасында да, поэзиясында да, бүтір жерде де сол терге оқығандар да бар. Өкінішке сөйлеп тілді көп аңламайдылар. Егерде жақтап айтылған неткен заманда икон немені айтадылар, мына нетіп Ноғайдың аңы да өйтіп жатыр, сөзінің аңы да өйтіп жатыр. Үйде көп сөйлемей, аталарыңыз ба, аваларыңыз ба, ноғай сөйлейтін қарымшыңыз балар. Міне бұны былайды бір ару ерлады, бала Сабантойды ерлады. Біз міне биыл 40 жыл ойлап Сабантойды еткеніміз, со ет басығарымыз. Со заманда мешітпен бірге, нағайлықпен бірге, Суын Капаев бірге келеділер, міне сөйлеуге кішкей сәтсәветтің астында клубқа. Со ерді шығарып, ұрысты сол неткелерін. Черкеске де бір ару дом радиода құпамын құлғыды тәрі бір ару саяқ бірді аз қыз. Ей Сабантой, Сабантой, ата атанан алған той деп, сол ерді ерлап, ол бізді икон гин болғын әдіндесі. 1927 жылда Еркенюрт ауылында туған Суын Капаев ноғай әдебиетіне ем соның санында республикамыздың әлі қыралымыздың мүлет әдебиетіне икон үлесін кіргізген. Ставропольдің өкіметлік институтының тарих филология бөлігін бітірген Суын Капаевтың бірінші шығармалары 1948 жылда баспаланып баслайдылар. Соңынан алып ол 50 жылдың бойында әдебиетте әрекет шегеді. Неді бізге көрістіп, өсіп келе атырған балаларға, мына бізде сондай шайырлер, бізде язушылар сондай барды, біз өзіміз сақылап білмесек, біздің сөмірілі сақылақты. Қайырға кере берсеңді, мына бүгін ғайданды, ноғай тілімен сөйлік болып, көплерімізді қарлесекті,
Басқа ерде бұзады тіліміз, неміз ұйтылып бариатыр сөзімізді ұйтылайды. Бағана да айтты бұлайды Валерий Сипевич Новайдың тілінден бай, таза тілі бір мілетте де ек бұр. Бізде болған өзіміздің немізде, историямызды алып қарасақ, немізде де бізікінде бай біреуде де ек бұр. Бар адам сақылап білмейді, еуғыз деп білет дейді. Бар затымызды ойымай сақылаңыз, бүгінбеге күн разылығымызды айтамыз, біздің администрация, нағдай затыларын еті. 1955 жылдан алып язушы «Ленин Йолы» газетасында құлығытып баслайды. Мұнда ол Ноғай Мүллет журналистикасының үрленуіне икон үлісін үргістеді. Радио, телевидение, газета, Суын Имамалиұлы Капаевтың яшауының айырлығысыз кесегі болады. 1955 жылдан алып, 1959 жылға дейін 4 жыл ол біздің Ноғай газет, ол заманда «Ленин Йолы» деп аталған. Бас редактор болып құлық еткен, ене со заманда да газетіміз, бізім Ноғай халқымыздың яшауы ақында айтқан, со мүне сөйледі, сол заманда да Ноғай газетінің боршыларын еткен мүне бас редакторымыз, өзінің мақалаларын язған, шығарған. Соң 1960 жылдан алып ол бізім Қарашай Шеркеш, книга изданияда сонда құлық еткен, онда да Ноғай кітаплар шығарма, икон үлісін еткен, пенсияға шыққан дейін ол сонда құлық еткен. Суын Имамалиевич өзінің халқын, бетін дөбеп туған ауылын, орақ елін бек сүйген. Оны мен өзім шат, неге десе, телевидениеде құлық еткен заманда, сөйтіп бір мерекесі болғанда, мен Суын Имамалиевичпен бірге икон передача еткенде, мен соны өзім сезгемін. Міне, оператор біледі. Бізде Ноғай оралында деп төсті йоғарда қадыр еткенек. Суын Имамалиевич деп сонда йоғарда ауылына қарап, әне сонда қадыр еткен заманда мен Суын Имамалиевичтің көзін көрдім. Әне со көзінде икон сүйу халқына, ауылына, Ноғай тіліне, Ноғай әдебиятына. Суын Капаев қара сөзбен жазу мәнбіргесіне шайырлықпен де қарсы келді. Оның көптеген ятлаулары, хабарлары, повестілер, романлары орыс тіліне, емде басқа тілдерге көшірілгендер, қыралдың көп мүлетілі оқушыларына игі белгілі. Айтпағы оның толқының толы тазасу деген шығармасы 6 ере баспаланған. Қайсы шығармасын алып қарасаң да, оның халқына, еліне, туған еріне икон сүйу сезіледі. Оларда халқ ауызлама яратушылығынан алған келбетлер сезіледілер. Ене сол затлар ақында Ноғай әдетлерін әйелде берік тұту ақында өзінің сөзінде Суын Капаевтың ұлы, белгілі язушы Иса Капаевты ескерді. Мы росли в семье. Он никогда меня на руки не брал. Никогда не хвалил. Даже по головке не гладил. И мы росли в этом, и как-то спокойно мы к этому относились. Очень спокойно. Видел я другие семьи, и как-то я осмелился и спросил у отца: «Отец, вот почему ты так делал?» Он на меня посмотрел неодобрительно. «Слушай, если я тебя буду хвалить, это считай, что я себя буду хвалить». Суын Капаевтың қалемінің астынан 30 кітап дүния көрген, онда романлар, повестер, ятлау үйінтіқлар. Оның көплеген кітаплары Москва қаласында баспаланып, Саулай Союздан жоғары белгілерге тиісті болғандар. Көплеген ятлаулары қанатланып, халқ арасында ерларға айланғандар. Сонымен біргесіне Капаев көшіруші болып та белгілі. Ол орыс әдебиетінің классиктерінің бір кесек шығармаларын Ноғай тіліне де көшіреді. Кешіліктің барысында Ноғай районының артистлері, өнерші коллективлері Елғандарға икон концерт программасын көрсеттілер. Ноғай ел федералық мүлет мәдениет автономиясының өр советінің тамадасы Валерий Казаков бар қатнасушыларға, ұйғынлаушыларға мүсіреуін білдірді. Алла разы болсын, мен сау ол айтамын, мына сосындай мерекеді, мерекелі икон жүргізгендеріне. Район администрациясына. Район образованиясының үйкөлілеріне, айдамыз ұчытыларға. Оның басқа да айтқым келеді, мұна интеллигенция. Бұл 95 ясына толы, мұна Суын Имамалиевич 95 ясына толы. Сол себепті Саулай дүниеде Ноғайлар яшаған, қайырды яшайды. Мұна Қырғызстанда тұр. Тұста да, басқа қыраларда, Суын Имамалиевичтің ерлары, Суын Имамалиевичтің жазған язулары, олар Саулайда аударылғандар.
қазақтардың тілінен аударылғандардың нелердің түрлі-түрлі құралдардың тілдерінен қайсы болсын айтасың аударылғандар. Енді оның белгілі. Ол біз мына Карачаево черкесияды, сол мына Карачаево черкесияның қоғам ноғайларды солай дүнияға белгілі етті. Біздің республикамызды белгілі етті өзінің жазған жазуларын. Бүгінгі күнде міне бүгінгі көрдіңіз өзіңіз әдер ол озды балалар бірару жырладылар ойнадылар оның сөздеріне көп заттар көрсеттілер өздерінің өнерлерін сонан себебі сойын имам әлиевтің еткен құлықлары енді өмірлердің көшірді білемін деген заманда біздің әдебиетіміз евразия халқының себебі біздің қай заманнан бердің мыңлаған жылдан бердің керек историямыз бек екен шал кезден басылап пайдамыздың несінен икон поэттарымыздан сүйін имам әлиевич мына 70 жылда ғана бағана айтқанымыз мына 70-80 жылдың ішінде советский литературада сол мына советский заманда сол мына сол замандағы ноғайының яшауын несін соны көрсеткен ятлауларында да рассказларында да повестьлерінде да романында да сол советский яшауды советский замандағы нееткен ол да міне кетіп жатыр ол да тарих болып жатыр енді соның себебі әрбір босамақта әрбір несінде бір кішкенеге тоқтап артына қарайды милеттер міне сондай мына босамақтың бір белгілі босамақтың бірісін сүйін имам әлиевич қапаевтың произведениелері тұрады Алимат Матакаева Мухаммед Ашыбуков соңғы хабарлар озған юмада біздің қыралда мектептерді құтылғанларға соңғы шаң соғылды Қарашай Шеркеш республикада бұйыл 2000-ға юқ яса дем 11-ші класты 4000-нан артыға дем 9-ші класты бітіргенлер. Алдыда оларда экзаменлер сақлайдылар. Сөйлі болса, рекламадың уақыты. Окна в рассрочку. Оконный комбинат. 8-938-333-92-00. Боль – это не самый лучший спутник жизни. Можно и нужно жить без боли. Специалисты клиники Елены Малышевой в Ставрополе знают, как вам помочь. Не стесняйтесь, не ждите, не терпите. Приходите, и эти специалисты вам помогут. Жить без боли – это счастье. Экономьте с умом. Качественные окна по низким ценам. Скидка 47%. Замер бесплатно. Оконный комбинат. 8-938-333-92-00. Несравненная Сара. Встречай Черкесск. Большой концерт «Мир вашему дому». Дорогие жители Карачаева-Черкесии, я с нетерпением жду встречи на вашей прекрасной земле. 1 июня. Летний амфитеатр. Я жду вас. Ваша Сара. Мир вашему дому. И пусть будет все хорошо. 1 июня. Летний амфитеатр «Зеленый остров». Зара. Билеты в кассы города и на Яндекс.Афиша. Всероссийская государственная телевизионная и радиовещательная компания представляет Чебоксары с 13 по 15 июля 9-й Всероссийский фестиваль «Человек и вера». Медиафорум о сохранении духовно-нравственных ценностей, культурных традиций страны. Приглашаем к участию журналистов теле- и радиокомпаний. Прием работ до 20 июня. Подробности на сайте чгтрк.ру. 10 по 12 июня во Владивостоке состоится телевизионный фестиваль «Человек и море-2022». Лучшая морская документалистика России на большом киноэкране. Заявки принимаются до 1 июня. Все подробности на сайте vestiprim.ru/фестиваль. Имущественные налоги устанавливаются региональными и местными органами власти, и поэтому размеры ставок и льготы зависят от местонахождения имущества. Вы можете получить подробную информацию о них по каждому муниципальному образованию на сайте налог.ру в специальном сервисе «Справочная информация о ставках и льготах по имущественным налогам». Для этого выберите вид налога – транспортные, земельные налоги или налоги на имущество организаций или физических лиц. Укажите налоговый период и муниципальное образование.
Система выдаст информацию о законах субъекта Российской Федерации и нормативных правовых актах органов местного самоуправления, которые устанавливают налог на соответствующей территории. В соответствующих документах содержится подробная информация о всех элементах налогообложения, ставках, сроках уплаты налога, местных и федеральных льготах и документах, которые необходимо представить для подтверждения льгот. Обратите внимание, что федеральные льготы применяются на всей территории Российской Федерации и не могут быть отменены решениями региональных и местных властей. При помощи этого сервиса вы можете самостоятельно и быстро узнать информацию по имущественным налогам в любом месте нашей страны. Пользуйтесь! Желаем успехов! Қарашай-Шеркеш Республикадың Өкімет университетінде Республикадың мерекесіне бағысланып, білімі тергеу құлықлар әм социалық проектілер деген конкурс озды. Политика, экономика, тарих әм маданият юнелісілер бойынша 8-ші кластан алып, 11-ші кластың оқушылары, Йоғары оқу отанның студентлері ортақшылық еттілер. Бо амалама арқалы өсіп келе атырған ясны есіл проект әрекеттің негізін түзуге ең манелісі. Халқыларымыздың тарих маданият асабалығын үйренуге, тергеуге, сақлауға бет беріп ұмтылақылар. Республикалық амаламада 8-ші кластан алып, 11-ші кластың оқушылары, Йоғары оқу отанның студентлер қатнастылар. Төрешілер болса, үш юнеліс, социалық, яратушылық әм үлмі тергеу проектлермен танысып, өз бағасын берділер. Расейде яшайтаған ар адемнің өзінің кішкей елі бар. Бұн біз сол яңға, юрекке, баға, ел ақында хабар айтқымыз келеді. Тамамында бірінші орынды Еркеншахар поселогының аграр-технологиялық колледжінің оқушысы Аиша Бирабасова алды. Оның үлмі етекшісі Ирина Баймурзова. Рабет Кокова, Алихан Лепшоков, соңғы хабарлар. Фатима Карасовадың аты санят дүниясында игі белгілі. Сөйлігі заманда ол еңді яс ноғай санятының үлмілерінің доктор болады. Оның көрсетуінің кезулі репортажымыз. Фатима Канокова-Карасова, белгілі ноғай суретші Юрий Карасовтың қызы, тіне өнілерді санят әлмелерінің доктор деген атты яқылап, халқымыздың еңді яс әлмі доктор болды. Бүгінгі күнде ол Нальчиктің үкіметлік университетінде сілейді. Оның құлықлары ноғайдың әлемет бай мүллет кеміне бағысланған. Здесь представлены изделия различных этнографических групп нагайцев. Это традиционный костюм кубанских нагайцев. Вот первый костюм. Мұнда ноғайдың мүллет киімлер көрсетілгенлер. Олар түрлі ерлерді ешайтаған ноғайлардықы. Сонымен біргесіне әрбір киімнің өз манесі бар. Бүгінгі коллекция ол байрам киімдер боладылар, деді біздің хабарласымызда Фатима Канукова-Карасова. Вышивку я вышивала 4 месяца. Каждый элемент. Здесь полностью ручная работа. И плетение галунов. Также традиционные ювелирные украшения представлены. И вот на шапочке тоже представлено навершие в виде птички. Здесь как бы вот в этом костюме здесь присутствует символика птички. Птичка говорит о том, что это костюм девушки. Бұ көрсетуде ноғайдың бұрынғы киімінде халқтың тарихы яшауы көрінеді. Мүлет киімлердің түсілері, күміс төстемелері, белбаулары, бүйірклер салынаттаған, күмістен ясалған ярасықлы элементлері бар заттыңда манесі бар, дейді яс әлім. Фатима менің қызым көптен берді сол ноғайдың культурасын, ноғайдың декоративный прикладный искусствадан кішкейден берді сол мен алсадан. Мына көрінген зат бүгін айтпағы олақ мұна дейбір итоқ дейді орша айтсаңыз. Сонды икон зат, яңлардан науы защищат сетті, доктор искусствоведение болды. То есть науы тешкеріп, көріп созатларды, өзі қолыман ар бір етілген затты, соны өзді етіп, язып, икон бұле шығарған сөйлеп. Вот мұна көретан затыңыз, ноғайдың байлығы сонды бір ерді тұрған еп нұғай. Сауғылай тұрған ері бек көп ер. Сөйлі айтады нұғай құрық қараша шеркеш ерді тұрды, сауғылай көтір күрәсиядың ярсынан көп нұғай бұл. И сонда қайды ерді, қайды
ملت بون خیتپ نیتکن زمان ده سازدار ده شکرشتر سومن نیتکن. تو این چهل ایتسان کرم نوای گیده. تگیستان نوای بزم قرشای شرکشیه ده دوران نوای. کتر آربر نیگر ترگان زمان ده ازنون برکشکنی که اسلید قلدرن. Сонымен біргесіне Фатима Ноғайдың бұрынғы қазанаяқ алатылары, киізлері, киімде құланылатаған алтын, күмістен ясалған затлардың үстінен де тергеулер үргістеді. Оның шыққан мақалалары, емкітаплары саният сүйушілердің барысынды айла қызықлы болы ақтып ойланамыз. Алимат Матакаева, Мухаммед Ашыбоков, соңғы хабарлар. Ноғай халқ арасында ислам дынды, дын білімлерді арқадан арқаға кең яйған белгілі әдемлеріміз болған. Ноғай районының қадысы Темірбек Ажы Байдаров әлімлер тұқымынан. Апендідің ұру тізбісі ақында бізім беру. Тарихшы атламаларға көре ноғайлардың Байдар деген ұруы 15-ші өмірде Қырымда яшағанлар. Сөйлігі дейім онда Байдар атлы ауыл, Байдар атлы тау, Байдар атлы тоғай, Байдар атлы қапы бар. Әлі болса, Қырымда байдарлар яшаған юрт Арлиная деген атты үргістеді. Қобанға болса, байдарлар Мансур мұрзаларының руыман көшіп келгенлер. Байдарлардың арасында бұрыннан алып күшлі дін әрекетшілері, молалар, афендлер, қадылар болғанлар. Ноғай районының қадысы Темірбек Ажы Байдаров үшінші арқадың апендісі болады. 20 елден артық заман ол дін елін тұтады. Темірбектің атайы Ибрагим әм қартатасы Магомед Амин Қобан бойында иманлы, Құранды әм шариатты білген, күшілі, аврайлары болған афендлер деп саналғанлар. Мен ана қарт, бек қартақайымды көргейіппен Магомед Аминді. Амандалы адатылын асып берді, мен атам атасы Ибрагимді, ақайымды көргемен. Балалай сонда баратанек, балалай сонда қатнайтанек, қонма барсақ, о бізге алдын мына сөйлегінде ол ручкалар еді, алдын сиям алып, ядатан едер, он дейін недер бар еді онада. Сон деймен бізге әліббесін оқытатан еді, ядық үйрететан еді, деп әтпеңіз, деп әтпей керек деп үйрететан еді, ядық мұзамға үйрететан еді ол бізді. Мәне қартылардың арасында сөйледі ерсем, шүкір етемен, Алла талам мәңгере шүкір е Аллахын. Мәне қайтып айтсаң да, адем дүниадан кешкеннен соң бір адем болмаса да, бір адем есіне түсіреді ол адемді. Сөйлеге дәрі, шүкір Аллахқа, ол Ибрагим ағайымның үстінен бір яман хабарды естіген жоқ па мен. 30-шы жылдарда қыралымызда ислам дінін жоғалтып, мешітлерді, медреселерді бұзып, адемлерді дін жолынан тайдырмаға көп шалыстылар. Ене сол жылдарда Темірбектің қарт атайы Магомед Амин көп азаптықларды шеккен. Сөйде яшау ару, сөйде біреуді не айтқандай сығылыстырмайды, неге намаз қыласында біреу-біреуге айтпайды, оразан не тұтасын деп айтпайды. Олар жазықтар ана ауыр жылдарда, қиын жылдарда дінге бет бермейтін заманда, дін тұтқан адамдарды қорлайтын заманда, сол заманда жазықтар олар дін тұтқандар, сол заманда Алла Тағаланың атын жаймаға әрекет еткендер. Олар бек қиын жағдайда жасағандар. 30-шы жылдарда дінді жүргізген, Шабад ауылында болған афенді, Қызыл Тоғай ауылында болған афенді ол. Ол балаларды оқытқан дінге, ол еріс дұрыстар болған заманда ауылдың арасында сол шеше алман нелерін, дауаларын шешкен адамдарға қайыр болмаса зарар тигеді ол адамның. Балалар естірген онадан соң әйелі икон болған, балалары көп болған. Темірбек Ажы Байдаровтың айтулық қарт атайлары ақында толы беруімізді бізім келек берулерді қарама боласыз. Рабиат Кокова, Расул Бердиев, соңғы хабарлар. Еркіншахар поселогының яшаушысы Галина Шавгеновадың бауы ақыр түрлі гүллерге толы. Шешекейлердің енет ерінен алдыдағы беру. Түн қашып, таң сес беріп, күн сәулелерін ергесеп келей, Еркіншахар поселогының яшаушысы Галина Шавгенова юырып, шешекей бауына асығады. Ертелі сәт дөрттен бірветін қысқайықлы аяқ үстінде. Язлықтың басынан алып күздің соңғы күнлеріне дейін Галинадың енет бауы көрк атады. Оның түрлі түске боялған бау бақшасына, гүллердің ярасықлығына көз тойып болмайды. Бақшада бір кесек ер бос ятпайды. Баудың номай кесегінде бұрынды ярған, исілі су қоқыған шешекейлер ем гүллер өседілер. Шешекейлер менің яшауымның қуанышы.
янымның емлеушісі боладылар. Бауға келіп олтырсам, ислесем, бары арғаным шығады, кейфім көтерілінеді, юрегім ерлайды, дейді Галина Шавгенова. У меня мама очень любила цветы. Менім анам шешекейлерді бек сүйгін. Бала шақта мен онымын бірге, гүлдерге қарау бергені. Начинается, я радуюсь этим цветам, я бегу к этим цветам и утром, и вечером. Я не могу от них отходить. Вот действительно, мама мне очень сильно вот вложила. Я и так благодарна маме своей. И вот не знаю даже, как вам сказать. Радость от этих цветов, блаженство. Это моя гордость. Юрегі алып кетіп, Галина маға арбір шешеке яқында хабарлайды, арбір мүйісті көрсетеді. Түрлі дизайнерлік ойлары болған қысқа яқлы не тек ойлап шығармайды. Міне бұй ерде шыр-шыр етіп құслар сарнайдылар. Ертегіден түскен қызалақпан шабақлы айст. Келгенлерді хош көріп ойолғадылар. Бақақақпан бапилер яуынға сүйінеділер. Алауанман баласы гүллердің ортасына ясырынып емек іздейділер. Ақ-эм қарақулар бір-біріне қанат қағып шабадылар. Қазанда болса, сорпа қайнайды. Здесь я поставила тоже вот рядышком он. Бұй ерде мен қазан үй сыппаттан ландшафт түзгенмін. От яға, пеш, сауд-садақ, барысы бар. А там шорпа варится. Интересно, красиво. Тут тоже вот чайник поставила, как будто бы тоже пламя. Ну, это все как бы вот вдохновляет меня. Радуюсь этим, живу этим. Шешекейсіз маға яшау йоқ, дейді Галина. Өзінің бауын гүллерге толтырғаны аз деп, ол бары қоңысларманда бөлісед. Але азбарларына барып, өзі егіп келеді. Януар, үйқылықлар соның арасында икон құрылыс. Гүллерге де заман керек, армайсыз ба деп сұрайман мен. Йоқ, дейді күлімсіреп Галина. Ондырықта босылай атқанан есі, қылықпан алданғанын қолай, дейді қысқа яқылы. Стою в 4-5, бегу к этим цветам. Мен ар күн таңда тұрамын. Сол саат юырып, шешекей бауына келемен, сондай әлде яшаумаға әлемет болып көрінеді. Разных этих цветов. Галина 4 балада асыл етіп өстірген. Олар барысы өз яшауын құрандылар. Сонымен біргесіне ол ершен келген қыз балады өксіз етпей, өз ұясына алып, қарау, тәрбие беріп асырайды. Вероника ата-анасыз 4 ясындағы қызалық болып қалған. Бабушка, так как она старенькая, не могла смотреть. Вероникадың айесі қарт болған себеплі, ол балаға қарау беріп болмаған. Сондай әлде мен балады өзімге алмаға мағлұматлар ейіп басланды. Тебе ж тяжело будет. А я говорю, нет, ты же работаешь. Нет, я и работу брошу. Но ее возьму и буду воспитывать. Я ее люблю. Это моя доченька. Такая она у меня хорошенькая. Знаете, вот эти родители, даже мне родные, даже моих родных. Бұ адемлер маға қанымын юқ ата анамнан артықлар. Атамды әсіліп білсем де, анамның келбеті өкінішке әсімді қалмаған. Этих родителей я считаю как родных, потому что с 4 лет, и как бы я уже к ним привыкла, и даже не представляю, что будет, если их не будет. Вот. Ну, маме помогаешь по дому? Конечно, как не помогать, если я дочь ее. Просто, ну, она все равно, ну, я младшая дочь и должна помогать маме по дому. Она, наверное, тебя всему научила? Конечно, она меня научила всему, то, что не могли мне дать мои мама и папа. Она меня научила убираться, меня научила все делать, вот просто. Ну, вот благодарна судьбе, то, что вот она вот появилась в этот момент и не дала вот забрать меня в детский дом. Это просто, я тогда еще на этот момент не понимала, что это такое, а вот теперь понимаю, вот все дети мечтают о семье, как бы, но у меня она появилась, и как бы вот спасибо Аллаху, и я буду молиться Аллаху, чтобы мама прожила долгую жизнь и счастливую. Вероникаға ана елулығын қызғанмай берген Галина қонақ сүйер адам. Тазалықты тұтқан қысқа яқлының қазаны да, көңілі де, дайымды толы. Рабет Кукова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар, Еркен Шахар поселогынан. Сонымен білдіру белгі өз бөрін бұтырды, алдыда сізді күн әлі қында қысқа беру саптайды. Яқшылықпан қалыңыз.
Бүгін Құрал айының 30-ында Қарашешер Кеші Республикада яйма шуақ күн. Кеші ауа 16 градус. Күндіз 30-ға дейін ыссы болақ. Ноғай районында кеші ауа 17 градус. Күндіз 31-ге дейін көтерілінейік.